Kazak filosofiyası tarihindeki Maylıqoja dünya tanımının alatın orını kanday. Maylıqoja özünün jañağı Seyit Zada ekenin bile oturup Koja Ahmet Yassaui babamızdın jañağı hikmetlerinden ülgü ala oturup jäne sol algan ülgünü öz tilimizde jañağı tüsünüktü, ugınıktı etip oturup mınau Kazak dalasında köşpeli Kazakka osı paygambarga degen süyüşpenşilikti, Allah'a degen mahabatty arttıruudu özüne ülken maksat mindettep alkan janı men dili men keyingi urpakka barınça berip ketken. Al endi bul kişi bolsa da adibet salasında adibet nesinde Firdausi, Cami, Nizami, Navavi osı kişilerin bärin jañağı meylinşi sol kişilerin eñbeginen tisip atıp sol kişilerin eñbeginen meylinşi meyri qanıp suusundagan kişi oğan naqtı dälelder mınau bir kitaptık termesinde birneşe närseler jañağı ölöngdür kezdestire alamız. Kaf bin nun buldu, kaf bin nun kosulup okusanız kün buldu. Kün de gün söz bulumuz, Allah'dan Arap til buldu, bir dana gavhar carattı, nazar gıp Tanrım karaptı. Gavhar yürüp su buldu, suga da jildi, kırgızdı, şaykap köbük turguzdu. Köbükten jerde payda kıp tütünü asman bu boldı. 18,000 kalam jurt 6 günde bul boldı. Evveli Kur'an hazret yekalimge tu boldı. Edristin basqa jennetka tirdi bargan kim boldı. İsa men İlyas kızır bar burundan tir jürgendi. Oylanayık bağırlar bir Allah'a ölmek yok. Başka janın haberdi jer koynına kırgendi, jer koynına kırgendi. Va kudret kılmak kudaydan münajat kılıp jılaymın hazret ayadan atamız evli ötken bul jaydan. Adam ata havana ahikat patşa tavana bulajaldın dertini bendesi ayla tabama. Vaşiş Peygamber Nuh Nebi hutbinin salih lutta kuvularda ötbeyi nağıldı. Müsibat kündür tüskündü közdündü cası ağıldı. Azardın ulu İbrahim olarda ötteyi turmayın. Gazizlerdin basına kıyındık salgan kudayım. İsmail menin ıskaktı mumundar körür jımakta tüsürüdü bulajalı bärimizdi de tuzakka. Ucun üstü 40 gün jılağan Allah'dan medet surağan kaçsa dağı kutulmaz kelse ajal buladan. Va Cüsüp'te görgün Mısır'da zindanga Kuday tüsürdü paygambarlardın basından keşkendi mehnet busurdu. Musa menin İsa'nı kitapta görşay kisa'nı ötüp ketken gazizler bar meken sana kisa bey. Jaksı da ötü jamağat kasiyettir kabahat. Bir naytta bir nayt bernin artık Muhammed. Hudayımnın dostlar közünün ağıb jastarı. Solarda öttav dünyadan kasretke galip bastarı.
Соларға келсе бұл нәубет иманды таппақшын дәулет. Өй а, өліміз бір Алла, ағырымыз бір Алла, иманыңыз оңалар, ықыласты берсен Құранға. Алла берген ай, екі жол, бірі оңда, бірі сол, ойлан айық бауырлар, дүния қысқа, ақырет мол. Е дүние, дүние, дүниесің, көңілім неге сүйінесің, жарықтың артай қараңғы, ағыр бір күн күйінесің. Атадан алтау болсаң да, анадан алып тусаң да, қараңғы жайға барғанда, әрғайсың, әрбір күйдесің. Жағасы жоқ, жеңі жоқ, бөз көйлікті кейінесің, арпасы яр әр жерден өткізіп қояр иінесін. Біліп тұрбөй, аға осыны айналайын, ағайын, көрсетесің несіне бір-біріңе ойланбай, желкеңнен бес күн шүйдесін, желкеңнен бес күн шүйдесін. Әуелі қаф пен нұн болды дегенде, Ясин сүресінде кездеседі. Күн фаякун деген сөзді кәдімгі бір жолмен анықтап отыр. Бұл енді бір неше, бір кітаптық мағынасы бар ғой бір сөздің. Соны қалай келтіреді десеңізші, күн фаякун деген сөзді бисмилла дедім, я Алла, екі әріп қаф пен нұн болды дейді. Алла бол деді, барлық нәрсе бола қалды деген мағынаны береді Құранда. Бұл кісінің жаңағы ешқандай Құранның сөзінен немесе пайғамбарымыздың хадисінен ауытқыған жері жоқ. Терминнің бәрі сол Құранның аяттарын, пайғамбарымыздың хадисін кәдімгі елге біздің тілмен айтқанда, молдалардың тілмен айтса, тәпсірлеп, ашықтап берген, анализ жасап. Уақыт пен кеңістікте көкте өткенде, мәні құрамай, мәні жоғалмай, ғасырдан ұзақ жол шеккен бұл текті жыр термелер сол бастапқы мақам сарыны мен өзіндік ырғақ екпіні мен өрнекті нақшы мен нешелеген буын ұрпақтың құлақ құрышын қандырып сана қақпағын ашып ұдайы ұлағатты үлгі ұсынғаны насихат өнеге шашқаны қашанда халықтың рухани өмірімен біте қайнасып бүгінгі бізге де жеткені қандай ғанибет. Хақ тағаланың тылсым сипатына әңкәр, ол жаратқан ғаламның телегей теңіз түпсіз жұмбағына құштар, ақыретіне бейіл ақ жарылқап көңілден, сұңғыла көкіректен сұлу сөз болып өріліп, сырлы саз болып төгіліп, дүние ауи терең пәлсапаға, адами пәк болмысыңа бойлататын, имани нұрымен жан жүрегіңді баурайтын ғажайып көркемдік әлемі нағыз хас өнердің өлместігіне кепіл. Сол өнерді туғызған кемеңгердің аты өлместігіне кепіл. Абайша айтсақ, өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған. Осындай өрісті өнер жасап, ұлыс мұратын, ұлт мүддесін айшықтай білген жыр жампозы Майлықожа Сұлтан Қожаұлы өзі туып өскен дәуірде қазақ даласының барлық өңірінде бірдей шарықтай дамып, кемеліне жеткен ақындық, шайырлық, жыршылық, термешілік, жыраулық поэзияның көрнекті өкілі. Ол 1835 жылы қазіргі оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Қожатоғай бұрынғы аты Қош Жарсуат ауылында өмірге келіп, осы аймақта ғұмыр кешіп, атағы Алталашқа мәлім болған сыр сүлейлері санатынан көріне білді. Бұл жердің өзінің табиғатының өзі керемет еді.
ол жерде ақын болып тұрмау мүмкін емес болатын. Егер де майлы ақын болатын болса, соның да әсері бар. Туған жердің топырағының әсері бар. Тағы да бір әсер ететін жағдайлар бар. Ол сол ортадан шыққан ақын жазушылардың ықпалы әсері. Мысалы, жаңа айттық, Мәделі бірнеше жас үлкен майлыдан. Яғни Мәделі өзінше бір тұлға. Ол батырлық пен ақындықты қатар артып жүрген. Енді сол топырақтан өнген Жүсіпбекке қарайық. Жүсіпбектің ерекшелігі неде? Мәделіден ерекшелігі оның жазбақындығы, жазатындығы және халықтың мол мұраларын жинауы. Соны Қыз Жібек, Мұңды Зарлық, Батырлар жырының кез келгенін жинап баспадан шығарған. Ал енді осы Жүсіпбек пен Мәделінің ақындық қасиеттерін, іскерлік қасиеттерін айтқаннан кейін бойындағы енді үшінші тұлға туралы сөз жоқ тоқталу керек. Бұл майлы. Осы екеуінен бұның айырмашылығы неде? Және қандай? Неге майлы менен, Мәделі менен Жүсіпбекке қарағанда майлы жоғары тұлға ретінде жоғары тұрады? Аталады. Майлының бойындағы сол екі тұлғаның қасиеттерін синтездей білуі. Яғни сараптау арқылы жүрек сарабымен, аналитикасыменен, қазіргі тілмен айтқанда, өзіне дейінгі нәрселерді, өзінен кейінгі нәрселерді бағалап айта білуінде. Майлықожа ақын жайында айтқанда, 19-шы ғасырдағы ақындық мектептер жайын ұмытуға болмайды. Арқада атақты Арыстанбай ақын, Шортанбай жырау. Құдай-ау, мынау Жетісуда Сүйінбай, сұлу жырдың пірі, Жамбылдың пірі. Ал сол секілді батыста Мұрат Мөңкеұлы деген ақындар болған. Ал біздің оңтүстікте солармен иықтан естіріп шыққан, және соның қай-қайсысынан да бір кемі жоқ ұлы ақын Майлықожа. Әр ақын өз заманының перзенті. Өйткені ол сол заманның қоғамдық әлеуметтік жағдайларынан, қам-қарекетінен ажырап, бөлек өмір сүре алмайды. Хәм алдыңғылардан, қатарластардан, кейінгілерден де үйренгенін, білген түйгенін, көрген білгенін, бастан кешкен күйініш сүйінішін өлеңіне арқау етуі заңдылық. Күрескерлік рухы басым Майлықожа шығармашылығы тағылым мен талғамның ғана емес, тарихи шындықтың да көзі. Бір жағы орыс, бір жағы Қоқан хандығының қысымына ұшырап, бұрынғы еркін, азат дәуірі бастан бұлбұл ұшқан қазақ қоғамының айнасы іспеттес. Елде Майлықожа заманындағы негізгі мәселенің бірі айтылар сөз қазақ халқының отаршылдық, зорлық, зомбылықтан көп жапа шеккен мәселесі ғой. Осы тақырып арқада да, күнбатыста да, күншығыста да өткен ақындарымыздың қай-қайсының болса да негізгі тақырыптары болды. Көп көңіл бөлген мәселелер болды. Мәселе соның ішінде бір Қызылорда жағынан Нысанбай жырауды мәселен орыс отаршылдығына қарсы күрестің шежіресін жасап беріп кетті ғой. Досқожа ақынды арқадағы, арқаға сырға бірдей қызмет қылған күдері ақынды айтуға болады. Осылар бірін үндес еттес шығармаларды туғызғаны Майлықожаның, Мәделіқожаның белгілі. Дәл орыс отаршылдығын Ахмет Байтұрсыновтар, Міржақып Дулатовтар, Әліхан Бөкейхановтар, орыс мұжықтары Қазақстанға көптеп көшірген әрекетіне барынша қарсылық білдірді ғой. Осы мәселе
Байлғажа шырларының негізгі өзегі де көп адам өзен кейін. Заманың қырын боп кетті деген ұзақ жыры бар. Сонда жағы абайсынаған болыс билердің іс әрекеттері Байлғажа тарапынан да бары жәшеледі. Сол орыс бұжықтары жайлауды, шабындықты, егістікті тартып алып жатқан жағдайдың ашы зардаптары Майлығожаның жырларында, Мәлелғожаның жырларында барынша көрініс береді. Ақын жыраулар тәуелсіздікті аңсаудың формасы ретінде өздерінің сол өткен дәстүрлі қоғамын аңсаумен, солардың игі жақсыларын аңсаумен жүрген сондай өлең жырлар дүниеге келтірді. Міне сол зар заман ақындарының Дулат Бабатайұлы, Шортанбай және тағы басқалар сол өздерінің шығармашылығында тәуелсіздікті идея етті. Бұл жерде зар заман ақындар деген шартты атау деуіміз керек. Ал Майлығожа ол зар заман ақындарының құрамына енбейді. Бұл менің пікірім. Өйткені бұл Майлығожаның жырларында ондай торығу жоқ. Майлығожада күрескерлікке үндеу бар. Майлығожа өзінің нағашысы Мәделіқожа. Мәделіқожа әрі ақын болған, әрі батыр болған. Ал сондай өскен, сондай ортада өскен Майлығожа ол тәуелсіздікті жырламасқа, сол тәуелсіздік үшін күрескен қазақтың осы оңтүстіктегі игі жақсыларын мақтамасқа, мадақтамасқа әдді жоқ еді. Сол Қоқан хандығына қарсы, Қоқандық езгіге қарсы күрескен небір тұлғалар бар. Мынау Әулиеата, Ташкент, мына жақ Ақмешітке дейінгі аралықтағы. Осындағы ондаған тұлғаларды ол жырына қосты. Жырына қосқанда ол жай ғана мадақ емес, ел үшін, жер үшін күрескен тұлғаларды тұлғаландыра алды. Міне Майлығожаның заманы дегеніміз осы. Майлығожаның әкесі Мәделінің барлық жорықтарына қатынасқан адам. Сондықтан әрі жасы үлкен, әрі нағашысы, әрі қарым қатынасы күшті. Мәделінің інісі есебінде сол Мәделіге қызмет етуді өзіне дәреже санап өткен адам Майлығожа. Тек кейде ғана сөзбенен тіресіп қалатын жерлері бар, бірақ өмірде, тіршілікте Мәделінің сол Мәделіге кішілік жөнімен қызмет етіп. Өлерінде де мені Мәделінің қасына қойыңдар деп өсиет айтып, соның қасына қойылған. Майлығожаның ақын, азамат болып қалыптасуына әсіресе нағашысы Мәделі батырдың қатты ықпал еткені мәлім. Қымқиғаш өрбіген оқиғалар, тізесін батырған зорлықшыл басқыншылардан көрген қорлық, ат үстінде өткен шамырқанысты, ширығысты күй кейін қағазға қара сиямен таңбаланып, көмейден ащы запыран жыр болып ақтарылды. Майлығожа мен жаңа апайымыздың айтуынша кішкентай сарылау домалақ кісі деп айтады. Сонда екі атпен келе жатса, кім ат сүрініп кетіп құлап қалыпты Майлығожа. Сөйтсем Мәделі айтады дейді жиеніне, әй Майлы, мен қожадан туғанда зор болып тудым, сен қожадан туғанда қор болып тудың депті. Кішкентайсың дегені ғой. Сөйтсе үндемей нағашына қарап айтады дейді, әй енді Мәделі, сен қожадан туғанда зор болып тудың, мен қожадан туғанда қор болып тудың, бірақ сен 40 үйлі қожаға сор болып тудың дейді екен. Барымта бір нәрсеге араласып кетеді Мәделі қожа. Сенің күн құн төлемей ме? Сондықтан қожалар жиналып құн төлейді де отырады да. 40 үйлі қожаға сор болып тудың деп жүрген сол ол кісінің. Әлгі ордабасының бергі сайында кәдімгі кешегі Қарабестауда отырған Мәделі. Сонда өзі төбеде отырса бір әскерлер келіп жылқыны қуып әкете бастаған. Сенің күн кім орнынан тұрып та анау кім бұл деп
Ойбай, мәке бұл кімнің кенесарының батыры? Жылқа кел деп жіберген, соны алып кетіп баратқан ғой деп. Орнынан тұрғышып, деп адам барып Ағыбайды бір құлатып, сабап-сабап, енді жылқыны айдап кете бер деген екен. Сөңкен барып, айтып бар деп бірақ депті. Сонда кенесарының сөзі бар болған. Бір кезде Шерханаға осыны айтқанда, оны мен де естігенім дегені есімде. Сонда жаңағы кенесарға айтты, осындай мен әулиелі бір жерге бардым, ұят болды, соның жылқысы ма деп деді. Әскерге ет керек. Әй баламай, о заман мен бұ заманда қожаның ауылын шаппаушы еді. Киелі жер ғой, нең береді, басқа жер табылмады ма деген екен. Бұ да бір үлкен тарихи бұрылыс. Қазақ даласында, әсіресе оңтүстік өлкесінде 19-шы ғасырда Қоқан хандығына қосыламыз ба, жоқ Ресей патшалығына бағынамыз ба деген аса күрделі сұрақ тұрған. Енді басқа өңірлерге қарағанда оңтүстіктің мына діни танымына басқа да себептеріне үңіліп көрсек, қазақ даласының көп басшылары, әсіресе датқалар, билер Қоқан хандығына қосылуды дұрыс көрген. Себебі қанша айтқанмен қоқандықтар дін мұсылман ғой деген идея алық шекпе шыққан. Осы жетек ерген оңтүстік Қазақстан алғашқыда қоқандықтардың күштеп зорлауымен қараса да, кейіннен әр түрлі бағытта қоқандықтардың оңтүстік Қазақстанның қазақтарына жасаған озбырлығы тіпті патшалы Ресейдің жасаған зұлымдығынан да асып түскен. Мына мәделінің өтірік айтпағандығы, бұның әр сөзге салмақ беретіні, себебі 19-шы ғасыр ақындарының бойындағы ең үлкен қасиет бұлардың бойындағы имандылық. Бұлар әсіре сөйлеу, қосып сөйлеу, өтірік айту немесе жалған айту дегенге бұлар жан дүниесімен қарсы тұрған адамдар ғой. Мәселен, оңтүстіктің ең тарихында алапат сезім ретінде қалатын Мырза бидің үрпіні деген атақты кезең болған 1856 жылы. Қоқан хандығы қазақ арасында бүйірге Қоқан хандығы 1808 жылы келді. 1803 жылы Қоқан Ташкентті жаулап алды да, Жүніс Қожаны 3000 қырып жіберіп қазақ жаулап алды. 1800 содан жаңағы әбден құтырғаннан кейін қазақ та жаңағы салықты бергісі келмейді. Берейін десе шамасы да жоқ, сол уақытта олар заң шығарды. Бір ауыл 50 үйме 60 үйме отыр ғой енді. Сол үйден бүгін кешке шейін салықты жиып бермесе, жаңағы салықшылар сол ауылдың төңірегіне қонады, салықтың бастығының қойнына бір қыз саласын деген. Мұсабектің ауылына барып, қызыңды зегетке бірінші апарып, саласын салмасаң көресің, біздің ісіміз сенімен түсіп дегеннен кейін, олар кеткеннен кейін шешесі мынау Жүнтөс өзбектен қарындасын қорып қалатын ұлда тумаған екен ғой деп жылаған ғой. Шешесін сол сөзін есіткенде Мұсабек шыдай алмай атқа жайдақ мініп осы ордабасыда тұрады Мәделіге қарай шапқан ғой. Мәделіге келіп өстіп қорбап жүре береміз ба, қайтеміз дегенде Мәделі бұған тоқтау салсақ салайық, бірақ бұл мәселеде Асқар Қожамен ақылдасайық деп ағалары Асқар Қожамен ақылдасады. Асқар Қожамен ақылдасқанда Асқар датқа Қоқан хандығымен байланысы бар, өзі беделді адам. Бұның Мырза биді өлтіріп ештеңеге тұрмайды. Сендей жігіттер тұрғанда бұның арты жаман, елді тоздырып жіберуі мүмкін. Сондықтан мына Дулаттың, Қоңыраттың белді адамдарымен ақылдасайық деп сол Сіргелінің тәуір жігіттерін, Дулаттың тәуір жігіттерін, Қоңыраттың сол жаңағы Мұсабек сапақтарын бәрін алдырып кеңес жасағанда бәрі Мырза биді жасағымен өлтіруге баталасады. Бірақ қайырды өлтіреміз дегенде ешқайсысы келіспейді. Қолжазбада былай айтылады. Мырза бидің 40 нөкері қоршап тұрады екен дейді үйін. Сол кезде 4000-дай адам қоршап келген. Оның басында Мұсабек, Мәделі болған. Күткен жаңағы жақсылап қымыз ана мынауын беріп бәрін күтіп, бүйде жоспар болған сорпа дайын деген шарт сөз болған. Пароль қойды қазіргіше. Сорпа дайын дегенде әрекет қыламыз деп барлығы келісіп алған ғой.
Sonunda jağı kasında oturgan, mälerin kezdigi bolat eken kolunda. Содан не керек сорпа дайын деген жандагы шарт сөз эсти салы менен баары аракет кылады го басып. Келип мына ат менен келип чабып кеп саптагылар үйдө аударып тасайт. Сол жерде жагы мадалны жарган деп эстебиз энди. Сондан аким Мырзабейди мадал кожа жарып өлтүргөн деп. Сонда айтады го онда мына ызгар Алатаудын кары менен өзөн санды көрүнөр жары менен өлтүрүп Мырзабейдин өтүн алдым Маясадын коомунун каны менен деген сөзү бар. Мадел Кожанын өзүнүн айтып кеткен сөзү. Биринчи Мадел салдыма Канжарды Мусабек салдыма деген сурактар әлі толук ашылган жок. Көтөрүштү уюштурушу, козголоп уюштурушу Мусабек болатын болса, жагы онун орталыгы Мадел Кожанын үйү, онун туушкандарынын үйү болбоо керек эт. Ал Мадельдин толгоунда Чебек бийдин үйүнө жыйналдык дейди. Башталган Мусабек экен дейди. Ал Мадел Кожа бийрине канжар салып, бийрөгүн сууруп алган дейби, бирөөсү бар эле. Байлык жолу өзүндө өлөгүндө бар го жагы. Өлтүрүп Мырзабейдин өтүн алып, колумун эт асадым каны менен дейди. Туурасына келсек, туурасын айтып тууганыңа жакпайт дейди. Кожаларга келгенде биз сал аягыбыз тартып калатыныбыз бар. Кожалардын бул жерде мен өз басым ойлойм, өзүм зерттегенден кийин аны билгенден кийин, көргөндөн кийин сону окуп айтайын деп отканым, бул жерде Майлы Кожанын негинеси бар. Аягынан тартып о кисини алга жибермейтин Мадел Кожанын кандай кинеси бар? Оларды жиктеп окуп айтып келсек, Мадел атамыз, Мадел атамыздын өзү батыр болгон киши. Ол кимнин мүддөсүн коргады? Ол биздин өзүбүздүн казагыбыздын мүддөсүн коргады. Сонун ичинде мына оңтүстүк өңүрүндө коңураттарды катты коргаган, улуу жүздү катты коргаган мына жаңа Кохан хандыгынан сол үчүн жаңагы Кохан ханынын биздин казактын кыздарын аякка таптап басканы үчүн, арын жаңагы таптаганы үчүн басын көтөрүп сол Кохан хан Мырзабейдин басын кесип алган адам бул киши. Осы өлкөдө жаңагы осы өлкөгө келген жаудын баарын бетин кайтарып отурган киши ол киши. Мине сонун кесиринен Майлы Кожа Мадалы менен экөө жер аударылып неге кеткен? Жызакка. Бул жерде жер аударылып дегенде эмне? Дарыянын эки бети, күнбатыш бети Бухаранын эли, күншыгыш бети Кохандын эли. Мыналар түндө дарыядан көчүп өтүп кетип калса Бухаранын подун болуп да, сонун күн ана азаматы болуп, сол жака кашып өтүп кетип, сол жакта күн көрө берген коюн. Сондай тиршилик иштеген. Сонан ояка кетип, сол жакта 3 жыл жүрүп келген. Аман эсен турсун ба, бадам мамай атка минип кахар кылды, адам мамай энди айланып келгенче ким бар деп жүрүп, 3 жылда кайтып тийди кадам мамай дейт Мадел Кожа. Сол убакта элдин башына түшкөн аурушулукту Мадел Кожа мына бирдей көтөргөн Майлы Кожа. Атанын кадырын айтайын, ананын кадырын айтайын, балага деген ой ыхласын санага салып байкайын. Есиңе түшсө ерсиме каз турган кадамы тайтайын, асыл аят хадистен Майлы Кожа бабанын термесине тебиренип тыңдаушум болсун аркайын. Ва тууганыңда кубанган дүнүйө малын буланган, аман болса балам деп Алладан медет суранган. Жардымыңа ишараган, кабагыңа караган, жолаушу болуп өй кеткенде сагынып келген даладан. Мүнәсіп атқайы міндірген, жарасар күйім күйдірген, қарын ашар деп кәбәп боп, қасыңа тамақ үйдірген. Айығына міндірген, жерге қимай қоярға етегіне сейдірген, алпыс екі тамырын әуелден құдай үйдірген. Мектепке беріп өй жасыңда танытып құбыла білдірген, жыласаң көңілай жүдігін, қуансаң тасып үдігін.
körgüne köngül ösüp Alladan ömür tilegin Äkeñde uyğubla kamkorın Tabılmas mınau dünyeden Meyirbanın öyü janake Äkeñde ölmes bolsay şay Kasıret bolıp köngülge Kapalık kelmes bolsay şoya Her perzentti kudayım jetimde kılmaz bolsay şay Al akenin kadrin ol men kız terde gezdi bilsey şavuy Ol Maylıqoja tek özünün ömür sürgeni Badamı, Şimkent, nemese Taşkent aynalasın gana emes öleñ jırlarında Ol kerek deseñiz Mekke Mädinadan bastap Her bir kalanın kiyerliğine toxtala otırıp Әсіресе мынау орыстардың жаулап бара жатқан мынау сол кезде мынау Черняевтің жаулауындағы жүріп өткен жолдарындағы Шым қаласы, Ташкент қаласы, одан Тоқпақ, одан ана Пішпек қаласының барлығының бірінен соң бірі жаңағы орыстың қолына өтіп бара жатқандығын жылаған кезде жылаған келе шындығында. Мен Майлықожамен бірге өмір сүрген қазақтың қазіргі ақындарының барлығын шығармаларын салыстырып қарайтын болсам, Майлықожадан осы ерекшелікті көрем. Ең бірінші Майлықожаның бірінші саяси тұлғалығын көрем осы жерден бірінші. Көрдіңіз бе? Сондықтан Майлықожа Совет өкіметі кезінде, кеңестік идеология кезінде неліктен зерттелмей қалды деген мәселені біз осы жерден түйіндеміз керек саяси тұрғыдан. Майлықожаның жырлары бір қатпар-қатпар кен сияқты. Оны арши бересің, арши бересің, арши берген сайын оның жаңа қырлары ашыла береді, жаңа ақпараттық қатпарлар алына береді. Міне, дәл осы мәселеге байланысты мен соңғы зерттеулерімнің бірінде мына Майлықожаның датқалардың Петерборға баруы деген жырын талдағым келді. Көптен бері ойымда жүрген нәрсе еді. Майлықожаның бұл жырда қойған акценті датқалардың қазақтың екі жақсыларының Петерборға баруы барған ол енді бұл тарихи оқиғаны баяндап отыр. Ал бұл жерде Майлықожаның ең басты бір назар аударатын мәселесі біздің елімізді, жерімізді қорға, дінімізге тиіспе, салт-дәстүрімізге тиіспе, салығымызды ретте деген мазмұнда екінші Александрға Молда Қошықтың аузынан әдемі ой айтқызады. Дәл осы тұрғыдан алып қарағанда Майлықожада ойлаймын мен Майлықожаның жырларының ішінде дәл деректік, құжаттық деректерменен салыстырып отырып қарайтын он шақты жыр бар. 1864 жылы Черняев Шымкентті басып алды. Сол кезде Майлықожа, сонда ол Майлықожа 29-30-дағы жас жігіт екен. Майлықожаның ақындығына қоса азаматтығы, ержүректігі, батылдығы, Әделі Қожа сияқты осы кезде анық көрінді. Осы кезде анық көрінетін себебі Шымкент, Ташкент секілді ол кезде Қоқан хандығының құрамына кіретін. Ал енді Қоқан хандығының жоғарысында өзіңіз білесіз Бұхар әмірлігі тұрды ғой. Сөйте тұра Шымкентті қорғауда да, оның бер жағындағы Түркістан мен Иханды қорғаудағы қырғын соғыстарда да біздің қазақтың азаматтары қатты ерлік көрсетті. Қоқан әскері өкінішке орай әсіресе Шымкент пен Ташкентті қорғаған кезде батылдық көрсетуге, табандылық көрсетудің орнына шепті тастап қашып кеткен жағдайлар өте көп болды. Ал жергілікті халық сол өзінің отанында өзінің ата-бабасының жеті ата, 77 бабасы тұрған жерде қалып, сырттан келген басқыншылармен, расында олар басқыншылар болатын, солармен қатты соғыса білді. Мәделіқожа сияқты Майлықожа да сол кезде үлкен ерлігімен ел арасында үлкен беделге ие болды. Оның жауынгер ақын аталатын жауынгер Махамбет Өтемісұлы сияқты жауынгер ақын аталатын себебінің бірі осы Черняевтің Шымкентті басып алған кездегі қан құйлы жорықтарына байланысты болатын. Майлықожа Сұлтанқожаұлы қазақтар Ресейге қарап қалған шағында айтқан өлеңі. Кемі жоқ әлім құлдан, адам қордан, жамандық жаза берді ісіз ордан, пейіліне жараса уағында, алты айлық әскер келді Петербордан, қиратта атысқанда іліндірмей. Жасынан оқу ілімнен мол сусындап, талай кітап ақтарған,
тоқтап қалмай, талмай ізденіп, ой қуған, ақындық шеберлігін үздіксіз шыңдаған Майлықожаның қаламгерлік қабілет қарымынан эпикалық зор қуат, жыраулық кең тыныс саңғарылады. Зарқұм, Әмір Әмзе, Әбділда Бала атты дін кітаптарындағы дастандар және Мың бір түн, Тотынама, Қалила мен Димна секілді жәдігерлік желісімен жазылған Зәйд ұры, Үш ұры, Тотынама секілді дастандар соның дәлелі. Сал серлік қылуды да теріс көрмеген Майлықожа айтыстарға қатысты. Ел аралай жүріп, шаршы топта таңды таңға қоса жыр, нәзиралық термелер айтып, тыңдаушысын ұйытты. Оны сан қырлы, саңлақ ақын деу ләзім. Майлықожа, Сұлтанқожа ұлы 19-шы ғасыр деп айтайық, қазақтың мемлекет саяси тәуелсіздігін айырып қалған кезде шықты бұл. Тек қана қазақ емес, Бұхарасы бар, қазіргі Қоқаны бар, Хивасы бар, барлығы мына жақта Алтын Орданың өкілдері болған Татарстан, Башқұртстанның бар, Ноғайың бар. Барлығы жаппай орыстың отарлық бауына еніп келе жатқан кезде Майлықожа дүниеге келді. Майлықожа осының барлығын қорытындылады шындығында. Майлықожаны мен бір мынау қалай айтсам, исламның біздің өркениеттік болмыс қабатының негізі екендігін көрсетті. Сонымен байланысу құралын, баяғы ойлауда ұмытқан мәселелеріміз, сезінудегі ұмытқан мәселелеріміз, сосын қолданыстағы тактика тәжірибелеріміз бармыз ба? Соның бәрін жандандыруға тырысты. Өзінің тұлғасымен, өнерімен, мұрасыменен салыстыра отырып көрсетеді оның еңбектерін қарайтын болсаңыз. Көрдіңіз бе? Оның кескінінде қазақ бүкіл алты алаш баласының түркі ислам мұсылмандарының бірлігі деген бірлігіне шақырған қайраткерлігін, суреткерлігін көруге болады. 19-шы ғасырда бұл далада Майлықожа сияқты негіздеп соның бәрін, саяси тұрғыдан негіздеп, құндылықтық тұрғыдан негіздеп ой айта білген адам өте кем деген. Практикалық тұрғыдан, яғни бүгінгі тәжірибеде қолданылатын. Бағана абайды айттым ғой, абайда мысалы көбінесе теориялық тұрғыдан айтылып жатыр. Ар мәселесі, тазалық мәселесі, одан кейін барып адамзатқа ұмтылыс, тотастыққа ұмтылу мәселесі. Бұл теориялық ислам философиясында бар тұғын. Бірақ Майлықожа онымен шектелген жоқ. Майлықожада сол білімнің, сол фәлсафаның, сол құндылықтық тәжірибенің барлығы бар, еңбектерін қарап алатын болсақ, соны жүзеге асырудың жолдарын айтады тікелей. Бірлік болу керек, ол үшін былай жасау керек. Мысалы христиан орыс әлеміне джихад жариялау, джихад деген тек қана соғыс емес. Қалай қарсы тұрамыз? Біз өзімізді, біздің жеріміз келіп жатыр. Мына Тоқпағың бар, Бішкегің бар, Ташкентің бар, Шаш Шымкентің бар, бәрін жаулап келе жатыр. Ояныңдар дейді. Алты алаштың баласы, өзбегің, қырғызың, қазағың бәрін бірге тұрыңдар. Тұтас болыңдар. Сондықтан Майлықожаның сондай саяси ойшылдық суреткерлігін, бейнесін кеше Совет үкіметі бізге көрсеткен жоқ. Танытқан жоқ, оқытқан жоқ, жауап тастады. Майлықожа философ. Майлықожаның мына өлеңі, жыры, термесі қазақша айтқанда бұл бәрі тұтастырылып жыраулық үлгіде зерттелген жоқ. Шындығына келгенде ол жырау ол жыршы емес, термеші емес. Бұл жырау ақын, ақын болғанда да ақындықтан да жоғары. Бұл сондай тарихи поэтикалық тұлға. Жырауда заман ағымы, дүние заңдылығы соның бәрі қамтылады. Осы тұрғыдан алғанда Майлықожа 19-шы ғасырда өмір сүрген және философиялық ой түйіндерге еркін жеткен. Дүниенің опасы жалған екен, екі дүниені араластырып кәдімгі әрқайсысын өз дәрежесінде кәдімгі қолға ұстатқандай нақты затты жырлаған және адам өмірінің мән мағынасына соншалықты зер салып содан философиялық ой түйіндігін ақын. Дін тазалығын,
дил түзүктүгүн ар иманды үлгөткөн Майлыкожанын өз өмүрү озбур отаршылдыкка каршы күрөш менен азаттык таңын аңсау менен өкүнүш менен өксүү менен өтсө онун өлмөс муралары 20-шы ғасырда шаң басқан архивтерге тасталды. Кеңестер одағының құдайсыз, дінсіз қоғамы оны керек қылмады. Торлаған қалың қарауыл, не жаумай, не аумай, мызғымас ұзақ тұрып, ақыры шалғайын шуатып, басқа қиырға жөңкілгенде, түнгі аспанда сансыз жұлдыздардың жапырлай көрінетіні секілді қазақ өнері мен мәдениетінің небір жауқар дүниелері жарқ етіп нұр шашар шағын өте ұзақ уақыт күтіп қалған еді. Осы терме деп келгенімізде біз ол қай өлке болсын, қай өңір болсын, ол жаңағы батыс болсын, арқа болсын, жетісу болсын, мынау сырымыз болсын. Жыр терме дегенде Майлықожа атамыз біздің көкірегімізге сап ете қалады. Бірақ Майлықожа атамыздың жыр термелерінің өзін айтқызбай тастаған. Неге? Оның бәрі де осы діни сөздерменен басталған. Асқар Сүлейменов ағамыз Майлықожаны зерттеп жүріп, біраз термелерін, діни жырларын алып жинақтайды. Сөйтіп енді сол кезде өзіміздің осы Қазақстандағы атқа мініп, еліміз үшін еңбегін сіңіріп жүрген үлкен бір ағамызға барған екен. Сол ағамызға барып, әке осы мынау Майлықожа атамыздың жыр термелері еді. Өзімнің жинақтағаным әйтеуір ел арасынан, халықтан, шалдардан бұрынғы осы термені бір баспаға беріп, кітап шығарса қалай болады деген екен. Сонда әлгі ағамыз Сүлейменовтің Майлықожа атамыздың кітабын алып, парақтап-парақтап оқып келіп, мынауың болмайды, бұл атеизмге қарсы, бұның ішінде бісмілләсі көп, бұның ішінде жаңағы діни сөздері көп екен. Соның бәрін алып тастап, әкесең жүйелеп, мен шығарып берейін деп ол кісі уәде берген екен. Содан не керек, Асқар Сүлейменов ағамыз айлап жүріп, әйтеуір соны діни жазылған сөздердің бәрін алып, әлгі біздің жыр термелерімізді шолақ қылып, келте қылып, ішіндегі сөздерін алып тастағаннан кейін ол терме қайбір оңсын, соны мынан әкеп берген екен. Аға, міне енді Майлықожаны партияға қабылдасаңыз бола береді деп. Енді біздің бұл келіп отырған үйіміз 1834 жылы дүниеге келіп, 1916 жылы 82 жасында дүниеден өткен Алпаз деген бабамыз болған. Ол кісінің әкесінің аты Фатқұлла. Фатқұлламадан Қалғожа деген туысқан кісі болған. Қалғожаның баласының аты Жүсіп Қожа. Мынау үй Жүсіп Қожаның үйі. Жаңалдегі бабамыздың қол жазбасы Жүсіп Қожа бабаның. Мінекей мінерден басталады. Мінерге шейін кіріспе өлеңдердегі мінерден зарқұм дастаны басталады. Мінерден түсіре аласың міне. Міне мінерден зарқұм дастаны басталады. Міне осыдан 74 бет зарқұм дастаны. Мінерді аяқталады. Сонан кейін міне аяқтан міне Нақлиқат, мінерден бастап Майлықожаның өлеңдері термелері басталады міне. Міне осыдан 32 бет міне Мінерге шейін, Дәләшпін ғой, өшерге шейін Майлықожаның термелері мынаның барлығы. Бұл кісі екеуі замандас болғанда бірге жүрген. Сондықтан жаңағы біз бұны негізге осын аламыз. Қазақтың тарихындағы, қазақтың ауыз әдебиетіндегі ең бір күрделі нәрсенің біреуі терме болатын болса, терменің озығы да ең бір әдеби нұсқадан да, ілімнен де, шариғаттан да, тарихаттан да жолға қойылған Майлықожада тек қана. Осы кісіде термені көп айтқан ешкім де жоқ. Сонан кейін термені дәлелдеп жатыр. Екінші Майлықожа мынау жаңағы болып жатқан өмірге өте қатты араласқан адам. Біз қазір мына әдебиет және өнер институтының қолжазба қорында отырмыз. Майлықожа шығармашылығының біраз бөлігі осы біздің қолжазба қорында сақталған. Мысалы, мынау осы институт қорының 641-ші
bu masının üçüncü defterinde Maylıqoja'nın biraz derseleri, biraz şarmalar saxtalıp bağandı. Sonun bir övüm, Seyit Mağambet, Məlim degen aqsaqal kezinde jinağa, bu adam özü soğusqa qatısqan. Osun içinde soğusu özünün aqın boğan, sonunun qatar, halk murasın jinağışlardın biri boğan. Osun üstü, jağı soğusta jürüp, soğusta, endi Qazaq ər jaqtan jinaladı qoyun. Sol kezde, özünün jazbasına qarağanda, bir Mergen degen kiside, кисинин тоюнда болган мына кимдин Майлыкожа менен Кулуншактын айтысын көшүрүп алган. Бул 1942 жылы көшүрүп алган. А бул осы энди бул Кулуншак менен Майлыкожанын айтысы энди бул көптүгү нускалары бар. Ол нускалардын көбү халык арасында бар. Сонун катар мына орто китапкананын корунда бар. Со сыякты биздин кордо да сакталган. Бир тойдо Кулуншак отурган, Кулуншак акын экөө катар сүтсө ат менен шоуп көп бирөө түшүптү киз үйгө жакындап. Сөнкөн иштеп отуруп Кулуншак айтып калыпты. Ой, бул ким өзү? Эсер соктоп кеп койгон. О, алыстан байлап келмейм атты деген кой. Сөйсөңдөр айтыпты жигиттер. Сиз индемеңиз өзүңүз курдасыңыз майлы келип атыр депти го энди. Сүйтсе аны мен катырайын деп алга кире бергенде домбыраны алып алдынан карсы алады го. Сол сөзү бар адам, сол мүнөздөрүн көрсөтөт. Азыр кеш адамдар сонда майлы майлы деген мен май болмадым. Жұртты алдап жеген мен бай болмадым дейді. Кулуншак айтады. Сүйтсе ана майлы айтады дейді. Әй, қош, сенде Кулуншак дегенге талай жыл болды. Е, құнан, е, дөнен тай болмады деп айтады дейді. Сүйтіп екеуі бір-бірін құшақтасқанда ел көзіне жас алған екен. Міне бұл қандай адамдардың бір-біріне сөзге тұратын бір ерекше замандары бұл. Көп жерде зерттеулер үстірт-үстірт болғанмен ғылыми тұрғыда сыншы есебі турасында зерделеп ғылыми қалыпқа әкелген Әсілхан Оспанұлы. Ол кісіден артық ешкім өйтіп зерттей алған жоқ. Майлықожа танудың негізін салған Әсілхан Оспанұлы. Қоғамдық қызметке араласқан кезде мына мектептердің оқу бағдарламаларында, әдебиеттік оқу кітаптарында, хрестоматияларда біздің оңтүстік Қазақстаннан Молда Мұсадан басқа ешкім көрінбейді ғой. Ешкім қосылмайды ғой. 37-ші жылы Мұхтар Әуезовтің сосын Әбішпен одағы бір Қазбейдің аспирантының құрастырған екі оқулығы шыққан. Әрі хрестоматия, әрі оқулық. Әдебиет хрестоматиясы деген атпенен 37-ші жылы. Кейін осы мәселе мені қатты ойландырып жүрді. Біз де осынша қалып тұрамыз. Соның ішінен нағы өнер адамдары, әсіресе сөз өнердің адамдары көрінбейді деп. Кейін сол 1959 жылдың қара күзінде мен сол Қажы Сәтбаевтың атына екі рет арыз жазып жүріп, аспирантураға зорға іліктім. Содан бері қарай біздің өлкенің қаламгерлерінің аты жөндері ауызға алына бастады. Сөйтіп ақырында мен сол негізінен үш қаламгердің Майлықожаның, Кулуншактың, Молда Мұсаның шығармашылығы негізінде ғылыми ізденіс жүргіздім. Ақырында сол тақырыпта 64-ші жылы диссертация қорғадым. Сөйтіп филология ғылымының кандидаты деген атақ алдым. Бірақ менің негізгі арманым бәрібір орындалған жоқ. Өйткені біздің өлкенің ақындарының ешқайсысы жазып білім беретұғын мектептердің оқу бағдарламасына енген жоқ. Конференция Майлықожаға арналып орынды. Өйткені өзі үлкен ақын болды. Бұл ақынның үшін шығармаларымен көптен оқып келатырмын. Көптен бері жазғанмын оны. Оны бағасынан алып болған жоқ. Оның өзінің қазақ бағасы бар өз алдына. Қазақ бағасы бар, бірақ оның әлі алынбаған бағалары бар. Оның өзінің айтатын сөздері бар, айтатын қосымшалары бар. Сонымен бұл қазақтың байлығына қосылады бұл. Бұл қазақтың байлығына қосылады, соның ішінен шығады. Ал бұның ішінде бұның көп көрейлер бар, көп көрейлер. Бұның біреуінің де шығыса деп етті жоқ.
15-ші, 16-ші, 16-ші, 17-ші ғасырдағы геройлар, әсесі қазақ хандары, қанақ билері, әсесі оңтүстік Қазақстанның ешқандай несі жоқ қой, ешбір жерде жоқ. Қазақтар билік арқылы білдік дейді, бірақ олар билік жетістік емес. Болсам бұны ағылшын тілінде ме аударып, жаңағыдай аударып жіберу керек, таныстыру керек. Одан ешқандай қазақ әдебиеті кеммейді. Майлықожаны шығару да, мысалда, бұл мына шығармаларында, мына біз көріп отқан шығармалар, сақталған шығармалар. Осының өзінде де бұның үлкен ақын екенін көрсетті. Осыны көркем бейнесін, мысалда, келешек қана істейді. Келешек осы Мұхтар әуезов сияқты, әйтпесе жаңағы Шерхан аға сияқты адамдар шығып, осын жазатыны анық. Әзір күні, бүгінгі күні. Бұндай адам, бұндай талпынған адам біз көріп отырған жоқпыз. Дінтану деген бір мәселе бар бізде. Қазір ол үлкен ғылым. Осы дінтануды мәселегенде кешегі Шортанбайды, Нарымбетті, әйтпесе кешегі Албан Асанды, әйтпесе мына Майлықожаның шығармашылығын зерттеу біздің міндетіміз. Сонда біз мысалы бүгінгі ұрпаққа сол кездегі ата-бабаларымыз ұстанып келген дінін, қақ екенін, ақ екенін, соны біз әзіргі ұрпаққа жеткізуіміз керек. Бүгінгі таңда қазақ әдебиеті Асылхан ағамыз Оспановтың толық жинап берген мынандай үлкен дүниесіменен толық дәл қазір. Неге десеңіздер, қаншама заман, қаншама атеистік заман, жаңағы қаншама атының өзін айтуға қорқатын заман болғанменен, өздеріңіз көріп отырсыздар, сол елден елге, ауыздан ауызға, қолдан қолға жеткен дүниенің өзі мынан шалықты кітап болып жетіп тұр бізге. Ал енді бұл, мен сізге айтайын, қарапайым бір қазақтың көп кітабының бірі болғанмен, бұл кәдімгі қазақтың әдебиетін әлемдік классикалық үлгіге көтеретін дүние бұл. Бұны біз қуанышпен, мақтанышпен, сеніммен айтуымыз керек. Неге десеңіз, мұнда бәрі бар. Біздің әдебиетімізде, мәдениетімізде, ұлттық танымымызда, біздің ұлттық идеологиямызға да толық қанды жарайтын дүние бар мұнда. Тек біз анау үлкен-үлкен әлемдік деңгейдегі ғұламаларды қайдан танимыз? Оны сол ел ұлт өздер танытып отыр. Аударды, жеткізді, оқытты, мектепке кіргізді, университетке кіргізді, адамдарын қолына біртіндеп жетті. Майлықожа Сүйінбай, пірім еді сыйынған деп, жыр алыбы Жамбылдың өзі ұстаз тұтқан абыз ақын сөйтіп ортамызға қайта оралды. Оның екі жақан иесі Жапар Хақты мадақтаған, жақсы мен жаманның арасын айырған нақыл ғибратты, ұлағатты жырлары көк жүзінен шашырай төгілген лағыл нұрдай мың миллион жүректерге қонақтауда, тауға соғып, қайталықсыған ақсамалдай ұрпағының маңдайынан аялай сипап, шипалы шапағатын тигізуде. Өлмес мұрасын мәңгілік еншісіне табыстап, пейілін пейшке бұрған ақынның сәулелі ізі көкжиектен әрі созыла сайрап жатыр. Өліміз бір Алла, ағырымыз бір Алла, иманыңыз оңалар, ықыласты берсен Құранға. Алла берген ай, екі жолы бірі оңда, бірі сол, ойлан айық бауырлар, дүния қысқа, ақырет мол. Е дүние, дүние, дүниесің, көңілім неге сүйінесің, жарықтың артай қараңғы, ақыр бір күн күйінесің. Атадан алтау болсаң да, анадан алып тусаң да, қараңғы жайға барғанда, әрғайсың әрбір күйдесің.
Жағасы жоқ, жені жоқ, бөз көйлікті кейінесін, арпасы яр, әр жерден өткізіп қояр иінесін. Біліп тұр бөй, аға, осыны айналайын, ағайын, көрсетесін несіне бір-біріңе ойланбай, желкеңнен бес күн шүйдесін, желкеңнен бес күн шүйдесін.